Армысыздар, құрметті телекөрермендер. Бүгін біз ұлт пен рух бағдарламасының кезекті хабарында ұлт саулығы туралы әңгіме қозғайтын боламыз. Бүгінгі қонағымыз білікті дәрігер, Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау ісінің үздігі, облыстық Күншуақ балаларды емдеу санаториясының директоры Мырзахмет Ережеп. Студияда Ахмет Кендірбекұлы. Арнамызға қош келдіңіз, Мырзеке. Рахмет. Көңіл күйіңіз қалай? Өте жақсы. Ұлтқа бірінші керек саулық, екінші керек білім, парасат, тағы басқа мәселе. Бірінші керек адамға саулық. Солай емес пе? Сондықтан сіз жұмыстайтын сала, бүгін біз мына жетісу көрермендеріне біздің ұлтымыздың саулығы туралы, біз қайдай дәрежедеміз, қалай келе жатырмыз, қайда бара жатырмыз деген үлкен бір келелі әңгіме қозғалсақ деген тілек айтқым келеді. Ұлт саулығы ол кез келген мемлекеттің басымдық бағытына ие, приоритетіне дейді, басымдық бағытына ие. Біз осы мемлекет тарапынан денсаулық сақтау саласында қандай көмектер көрсетіліп жатыр? Жалпы мемлекетіміз халықтың, адамдардың денсаулығын сақтау мәселесін қолға алып отыр ма деген мәселені сізге сұрақ қоямын. Қандай дәрежедеміз қазір? Сұрағыңыз өте ауқымды екен, әрине мен оған талдап ақырындап жауап беріп көрейін. Кез келген мемлекет, ол үлкен мемлекет болсын, кіші мемлекет болсын, егер рухы биік, ұлт тағдырын ойлайтын мемлекет болатын болса, ол әуелі сол халықтың денсаулығын сақтауға үлкен көңіл бөледі. Егер мен талдап айтатын болсақ, өзіңіз білесіз, сонау 91-ші жылы тәуелсіздік алған жылдарымызда бізде үлкен экономикалық қиыншылықтар болды. Сол кездерде тек қана медицина саласы емес, денсаулық сақтау саласы ғана емес, күллі бүкіл әлеуметтік салалардың бәрінде тоқырау болды. Енді сондай кездерде оның зардабы денсаулық сақтау саласына да тиді әрине. Әсіресе менің бір сізге айта кетейін, өзім жұмыс жасайтын сала бойынша мына туберкулез аурулары өте дендеп халықтың арасында қатты тарады. Егер де бүкіл дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының айтуы бойынша 100 мың адамға шаққанда 100 адам ауыратын болса бір мемлекетте, оны індет деп санаған, эпидемия деп. Катастрофа деп. Бізде қалай болды дегіз? Бізде анау батыс елдерде, батыс облыстарымызда, Қызылорда дейік, мысалы Атырау дейік, сол жақтарда 200-ге дейін тақады жаңағы көрсеткішіміз. 1000 адамға шаққан. 100 мың адамға шаққан. 100 мың. Ал енді Алматы облысында 140-150-ге дейін жетті. Осындай экологиялық жағынан өзіміз ойлаймыз ғой, табиғаты жақсы, суы таза деген жердің өзінде, Жетісу өлкесінің өзінде сондай дәрежеге жеттік. Енді осы өзіңіз байқап қарасаңыз, осындай бір керемет үлкен қиыншылықтарды басынан кешірдік, бірақ дер кезінде елбасымыз 98-ші жылы халықтың денсаулығын сақтаудағы кезек күттірмейтін шаралар деп үлкен жарлық шығарды. Ол жарлықта жаңағы кішкентай сәбилердің, 5 жасқа дейін сәбилердің барлығын тегін екпемен қамтамасыз ету, сонымен қатар сары аурулардың дендеп тұрғанын ескеріп, сары аурулардың жаңағындай А, Б деген түрлеріне қарсы екпелерді жасау, сонымен қатар мына ауыз судан көп нәрсенің келетінін біліп, ауыз су мәселесін шешу, қоршаған ортаны тазарту, сонымен қатар ең мен өзім айтып отырған сала туберкулез ауруын жеңу үшін соны бүкіл дүниежүзілік ДОЦ программасы, бағдарламасы дейміз ғой, соған енгізіп, соған қаржылық мәселесін түгел шешу мәселесін көтерді. Қазір қандай жағдайдамыз енді? Енді ақырын-ақырын содан бері түрлі бағдарламалар, мемлекеттік бағдарламалар шығып жатты, өзіңіз білесіз. Саламатты Қазақстан деген бағдарлама болды, оның бір арнайы индикаторлары болды. Бұрын қандай еді? Бұрын инфарктан да қырылып өліп жататын, басқа аурулардан да көп адамдар жаңағы қан қысымын көтерген кездердегі жаңағы өлім жітім өте көп болған. Қазір кейінгі жылдары сол саламатты Қазақстан бағдарламасы, денсаулық бағдарламалары, көптеген мемлекеттік бағдарламалардың арқасында жер жерлердің бәрінде үлкен шаралар атқарылды. Өзіңіз ойлаңызшы, біздің мына Талдықорғанның өзінде облыстық кардиохирургия орталығы ашылды. Ал енді соның арқасында небір бұрын ойға келмеген жаңағындай операциялар жасалынып жатыр. Адамдардың денсаулығын сақтап қалып жатырмыз. Өлім жітім азайып жатыр. Онымен қоса мысалы өлім жітім тағы бір себебі өзіңіз білесіз жаңағындай онкологиялық аурулар. Оны соңғы кездерде елбасымыздың қолдауыменен Астана қаласында үлкен онкологиялық орталық ашылды. Жер жерлердің бәрінде осы мәселе қолдау тауып жатыр. Қай жерде бізде қандай жаңағындай жіңішке жері бар денсаулық сақтау саласының? Жіңішке деген жері, айтып тұрған сөзім, үзілуге тақап қалған жерлер мысалы. Өлім жітім көп жерлер. Ол қайсы?
ол жаңа жүрек қан тамыр аурулары, туберкулез, ол жаңа обырдың ауруы, ол травматизм деген сияқты, осылардың бәріне мемлекет қатты көңіл бөлуде, қатты қаржы бөлуде. Соның арқасында қазір біздің мемлекетіміз көп дәрежеде көтеріліп, денсаулық сақтау саласы мен жаман деп айта, өте жоғары дәрежеде деп айта аламын. Енді ұлттың қалыпты саулығы болса, ол міндетті түрде өмір жасын ұлғаюына әсер етеді. Егер ұлт шынында сау болса, барлық жаңа сайқын қамқорлықтар жасалып тұрса, жалпы адам өмір сүру ұзақтығы да зарар түспей ме? Осы шетелмен, басқа елдермен, дүниежүзі елдермен салыстырғанда біз жас ұлғаю жағынан қандай дәрежедеміз қазір? Енді ол жас ұзақтығы жайында айтып отырсыз ғой, енді өмір сүру ұзақтығы деген. Ол мәселесі бойынша алатын болсақ, Қазақстандағы қазіргі адамдардың өмір сүру жасының ұзақтығы 73 жас екен. Оның ішінде бір қызық мәліметтер бар. Әйелдердікі 77, 76-та 9, еркектердікі 69 екен. Енді біз еркектер азырақ өмір сүреміз ғой. Себебі өзіңіз білесіз, салауатты өмір салтын аздап еркектер әйелдерге қарағанда аздап сақтайды, бұзық қояды сияқты. Сонымен қатар облыстардың ішінде, қалалардың ішінде қарайтын болатын болсақ, Алматы қаласында жаңағы адамдардың өмір сүру жасын ұзақтау 77-ге дейін барады екен. Ол не деген? Ол медицинаның Алматы қаласындағы жаңағы дамуы жоғары. Ол жерде үлкен-үлкен жоғары клиникалар бар. Ол жерде жаңағы біздің белгілі-белгілі атақты дәрігерлеріміз, профессорларымыз жұмыс жасайды. Осының барлығы әсер етпейді, қоймайды, әсер етеді әрине. Талдырғанда да қазір сондай үлкен іргелі денсаулық сақтау мекемелері салынды ғой бізде де. Иә, соны айтайын деп отырмын. Біздің Талдырғанды өзіңіз білесіз, жаңадан жаңағы облыс әкімі Амандық Ғаббасұлының бастамасымен үлкен бұрынғы адамдардың түсіне де кірмейтін үлкен ғимарат, үлкен қалалық көп салалы аурухана салынды. Оның ішінде көптеген бөлімдері бар. Хирургиялық бөлімдері, терапия бөлімдері, барлық бөлімдері бар. Сонымен қатар соның ішінде былтырдан бастап ситуациялық орталық ашылған. Жаңағыдай онкологиялық ауруларды алдын ала анықтау мәселесі бойынша. Сондықтан біздің Талдықорған қаласындағы медицинаның дамуы өте жоғары. Облыстармен салыстырғанда қай дәрежедеміз біз? Енді облыстармен салыстырғанда Талдықорғанды мен айтар едім, алдыңғы дәрежеде. Ең алдыңғы дәрежеде. Жақсы екен. Жалпы енді өзіңіз білесіз, ұлттың саулығы, оның жасының ұзақтығы көп нәрсе тағамға байланысты ғой. Не жейсең соған тартасың деп бекер айтпайды ғой. Кейде біз қазақ қой жейміз, жуаспыз, жылқы жейміз, тарпып жіберетін мінезіміз бар деп мақтанып қоямыз. Сондықтан мұны қазір өзі мырзеке не жерін білмей кетті ғой. Мынау WhatsApp желісі арқылы, теледидар арқылы неше түрлі жасанды, жұмыртқа да жасанды болып кеткен, 40 қабатта жасанды болып кеткен, мынаны жасанды, сүтті ішуге болмайды, ананы ішуге болмайды, колада ішуге болмайды, не ішерімізді өзіміз білмей кеттік. Осы тағамтану жөнінен айтыңызшы, сіз дәрігер ретінде не істейміз бұл тағамтану? Енді ол тағамтану деген мәселесі былай қарап отырсаңыз, таза медицина саласына да жата бермейтін дүние. Егер екіншіден қарап отырсаңыз, ас адамның арқауы деген қазақтың үлкен сөзі бар. Сол астың өзін адам мөлшерімен дұрыстап ішпейтін болса, астың өзі кейде зиян келтіреді. Ауру астан, дау қарындастан деп қазақ айтады. Дұрыс айтасыз. Сондықтан көптеген аурулар адамдардың артық салмағынан, мысалы, дұрыс тамақ жемеуінен, дұрыс ауыз су болмағандықтан пайда болады. Сіз дұрыс айтып отырсыз, бірақ осы мәселе бұрын біз Орталық Азия, Қазақстан бойынша бізде тағамтану институт болған. Болып та келе жатыр, істеп те келе жатыр. Ол жерде академик Төрегелді Шарманов ағамыз жұмыс жасайды. Өзіңіз білесіз ғой, үлкен атақты адам. Иә. Сондай бір керемет тағамтану институты бар. Ол жерде қандай ауруға қандай калория керек екен, қандай адамға қандай тамақ ішу керек екен, оның бәрі әрине тәптіштеп зерттеліп жатыр. Бірақ өкінішке орай, өзіңіз білесіз, қазір интеграция заманы, жаңағы қарым қатынастың заманы, кез келген мемлекеттен жаһанданудың заманы, көптеген мемлекеттерден көптеген өнімдер түсіп жатады. Оның ішіндегі өнімдердің қайсы сапалы, қайсы сапасыз екенін айтудың өзі ажыратып қиындап кетті. Соған байланысты енді денсаулық сақтау саласы қарап жатқан жоқ. Бұрынғы жаңағындай біз айтып жүретін санитарлық эпидстанция деп айтып едік қой. Сол басқадай болып құрылып, олар осы мәселеменен тығыз байланыста жұмыс жасап жатыр. Кез келген қазір мысалы ол тек қана біздің саламыз емес, жаңағы ветеринарлық службада қызметтерде оған жұмыс жасау керек. Мысалы ет өнімдері болатын болса қатты қадағалау керек, малдың ауруларын қадағалану керек, малдың еттерінің сүттердің бәрі сапасы зерттелу керек, жаңа келіп жатқан өнімдердің барлығы кедендік
бақылаудан өткен жерлерде лабораториялар тұру керек, олар оны зерттеу керек, оның бір үлкен ауқымды шаруа. Жалпы денің саулығы, өмірдің ұзақтығы, саламатты өмір салтына да байланысты ғой. Осы саламатты өмір салтын біздің дәрігерлер насихаттап жүр енді, көп насихат етеді. Сіз қалай ойлайсыз, саламатты өмір салтын әр адам ұстану үшін ең басты гигиеналық тәртіп неден басталу керек деп ойлайсыз? Енді саламатты өмір салтын бір сөзбенен жалпылама бұл айта салуға болады. Әр адам, әр адам өз денсаулығына өзі мұқият қарау керек. Мысалы, мен саламатты өмір салтын ең бірінші адам өз денсаулығына өзі мұқият болудан бастау керек деп айтар едім. Ол немене? Таңертеңгілік, мысалы, жаттығу тұрып, суық суменен жаңағыдай аздап болса да шомылып жуыну деген сияқты, таза өнімді өзіңіз айтып отырған тағамдарды пайдалану, сол сияқты жаңағыдай уақытыменен ұйықтау, уақытыменен тұру, жұмыстың арасындағы үзілістерін дұрыс сақтау деген сияқтылардың барлығы саламатты өмір салтына жатады. Әрине, елдің бәрі спортсмен болып кете бермейді, бірақ гимнастикамен айналысқан дұрыс деп ойлаймын. Жақсы екен. Ал енді жалпы ұлттың жаңа саулығы бәрін айтып отырмыз, осының бәрін біз жеке адамдарға айтқанмен біз өзі дәрігерлерге қараймыз ғой. Бірдеңіміз ауырса, бір жеріміз ауырса дәрігерге барамыз. Дәрігер жауапты болып тұрады. Бір жеріміз дұрыс емдемесе, оған тағы дәрігер жауапты болып тұрады. Бәріне дұрыс қабылданбаса, ерте қабыл күттіріп қойса кезек, ол да дәрігерге жауапты. Осы күні дәрігерге айтатын кінәміз көп қой. Ал жалпы біздің қоғам осы дәрігерге қажетті жағдайды бұзып отыр ма? Жалақысы дұрыс па? Пәтермен қамтамасыз етті. Жалпы дәрігерлердің жағдайы қалай? Біз енді білмейміз ғой. Сіз сол ортада жүрсіз. Өзіңіз ұжым басқарып отырсыз. Ұжымдағы жағдай мысалы бәрін біліп тұрсыз. Жалпы біздің қоғамда, Қазақстандағы дәрігерлердің жағдайы жақсы ма? Мына мұғалімдердің президент Қасым Жомарт Тоқаев айтты. Нұр Сұлтан қаласында өткен құрылтай жиналысында айтты. Екі есе жалақы көтереміз. Жаңағы 56 күнге жеткіземіз. Қосымша ақша төлейміз кітабына, анау мынауысына деген сияқты дәптер тексерген. Ал медицина қызметкерлеріне жағдай бар ма жалпы? Енді сөзіңіз аузыңызда, жаңағы біз мұғалімдер қауымына қуанып қалдық. Олардың жаңағыдай жалақысының екі есе өсетіні өте тамаша нәрсе. Дәрігер қауымы бұл ежелден келе жатқан үлкен бір кәсіп. Дәрігер егер жақсы жұмыс жасағысы келетін болса, жасасын десе мемлекет, дәрігер ешқашан өзінің жалақысы жайында ойламау керек. Дәрігердің жалақысын мемлекет өзі шешіп тастау керек. Егер дәрігер кешке дейін өзінің жалақысын ойлайтын болса, аз алады, көп алады деген жаңа сіз айтып отырсыз ғой, дәрігердің жалақысы қандай деген сияқты. Дәрігердің жалақысы жайында сөз тумау керек. Дәрігер тек қана адамның жанының арашашысы болып, сол адамның жанында жүру керек. Соны бағалайтын халық болу керек, мемлекет болу керек. Жаңағы мұғалімдердің дәрежесін көтеріп жатырмыз ғой. Дәл сондай дәрігерлердің статусын көтеретін заң қабылданса деп біз армандаймыз әрине. Сонда әрине көп мәселе шешілетін еді. Кезекке қалар деп мен ойлаймын. Мен де ойлаймын, енді ол болуға тиісті. Қозғалыс резонанс басталды, қозғалыс басталды ғой. Бұл көптен бері шоғырланған, көптен бері жинақталып қалған дүниелер еді ғой шынында. Не қордаланған дүние ғой енді. Енді сіздің енді бағанан бері біз үлкен ауқымда, шетелдік ауқымда, мемлекет ауқымда сөйлеп жүрдім. Енді сіздің өзіңіз жұмысыңызға келейік. Мына сіз жаңа таныстырдым халыққа, жетісу жұртшылығына сіз Күншуақ балалар демдеу санаторий. Бұл санаторий не Күншуақ? Қандай санаторий? Кімге қарайды? Жаңағы немен айналысады? Оған кімдер демдеп жатсыздар деген сияқты сұрақ қойғым келіп отыр. Бұл енді Күншуақ деген балалар санаториясы бүгін ертең ашылған санаторий емес. Бұл 1957 жылы Талдықорған қалалық советі дейді ғой, кезде депутаттардың кеңесі, солардың шешімімен ашылған санаторий. Ол кездерде ашылғанына қарағанда дәл сол кездерде туберкулез енді дерті демдеп балалардың арасында қаттар алған. Сол кездерде өздерінің жаңағындай демалыс үйін депутаттар санаторийға берген. Көрдіңіз бе қандай керемет гуманитарлық жағдай? Содан бері осы санаторий жұмыс істеп келе жатыр. Енді материалдық техникалық база жайында жаңа сізге айттым, қай жылдан бастап салынғанын, қай жылдан бастап асып кетті. Бірақ сол жердің Қаратал өзенінің жағасына орналасқан ауасы оттегі өте бай. Бізге керегі де сол. Балалар жаңағындай ойнап, өкпелерінің дімкәстігі болғандықтан сол таза ауамен демалып, таза дұрыс тамақтанып, қымызбенен, шұбатпенен ішіп, сонан өздерінің денсаулықтарын түзеуге тырысады.
Енді бізде 6 уақыт тамақтандырамыз балаларды. Тек қана тамақ емес, балалар сөз алысы менен сол балаларды көбінесе біз зерттейміз. Бізде тек қана санаторияда елдер ойлап қалуы мүмкін, тек қана демалады. Демалған емес, келген бетте дәрігерлік, дәрігерлік мекемеге болғандықтан келген бойда түрлі анализдердің бәрін тапсырады. Қанның анализі, зәрдің анализі, соң стоматолог жұмыс жасайды. Тістерінде егер де сіздер құрттаған тістер болатын болса, оны кариес дейміз, оны емдейді. Ары қарата егер де бүйрегінде ақау болатын болса, жүрегінде ақау болса, басқа жерлерінде асқазанда ақау болатын болса, бізде балалардың дәрігерлері жұмыс жасайды. Олар тек қана сол туберкулездің құртының түскенін ғана емдемейді, бүкіл ағзаны емдейді. Бүкіл ағзаны емдеу арқылы баланы сауықтырамыз. Сондай бір керемет жағдай жасауға тырысамыз. Екінші айтайын деген нәрсем, біздерге көмекші болып ол жерде бір тамаша бір жаңа симбиоз деп айтамыз ба, педагогтар да жұмыс жасайды. Ол жерде бірінші класстан бастап 9-шы класқа дейін кәдімгі қазақ-орыс мектебі бар. Мұғалімдер жұмыс жасайды. Сонан кейін мұғалімдер жұмыс жасағаннан кейін бізде жаңағыдай ән би кружогы дейміз, жаңағыдай тұтас кешен екен ғой сізде. Кешен, иә. Содан балаларды бір жағынан сабағынан қалдырмауымыз керек. Себебі қысқаша жұмыс жасаймыз ғой. Балалар сабағынан да қалмайды, предметтердің жаңағыдай сабақтардың барлығын өтеді, оқиды. Сонымен қаса дәрігерлер бір жағынан емдеп жатады. Сол арқылы балаларға біз жағдай тудырамыз. Енді балалар арасында серуендейді. Балалардың ешқандай халыққа мынандай қауіпі жоқ, ондай балалардың. Кейбір балалардың көбіне бізде жататын балалар жаңағындай әке-шешесілерінің кейбіреуінің әке-шешесі жоқ деген сияқты, кейбіреуінің әлеуметтік жағынан аз қамтылған, иә, сондай балалар жатады әрине. Оның арасында кездеседі әрине жақсы отбасының балалары да. Сіздер енді сонда тек қана облыстың балаларын ғана аласыздар ма, жоқ басқа облыстардан да адамдар қабылдай бересіздер ме балаларды? Жоқ, енді біз өзіміз облыстық болғандықтан, аты облыстық болғандықтан, біз осы облысқа арналғандықтан көбінесе мына Алматы облысының солтүстік аймағын біз қамтамасыз етіп отырмыз. Бұл енді қанша бала жатыр қазір бұнда? Қанша бала енді бізде өзі негізінде 125 орынға негізделген, қазірдің өзінде сол 125-118 бала жатып емделіп жатады. Бұл енді жаңа сіз аурудың түрлерін айтып кеттіңіз, соның ішіндегі өте бір жиі кездесетін аурудың түрі ғой өкпе деген. Расында біздің өйткені бір жағы климатқа да байланысты, суық жақта жаңа өзіңіз айтып қалдыңыз солтүстік жақтар деп. Екіншіден ол тұрмысқа байланысты не ғой? Тұрмыстық ауру. Иә, туберкулез ауруына келетін болсақ, оны енді жасыратын жоқ, бұл әлеуметтік ауру. Әлеуметтік ауру. Жағдайы жоқ. Егер әлеуметтік жағдайымыз, мемлекеттің әлеуметтік жағдайы неғұрлым көркейе беретін болса, туберкулез ауруын біз жеңе бастаймыз. Қазірдің өзінде туберкулез ауру бізге 5 есе азайып отыр. 5 есе. Пікіріңізге, ойыңызға қарағанда сізде бір үлкен адамдардан тәрбие алған сияқтысыз. Менің естуімше осы облыстық денсаулық сақтау басқармасының 25 жыл басқарған Ұлықпан деген адам болған екен, Нұрғазинов, соның тікелей шәкірті деп жатады сізді. Тәлім тәрбиенің бастауы да сол жақта жатқан деп кейбіреулер айтып жатады. Енді ақыр келіп жатырсыз, айта кетіңіз, қайда өндіңіз, қайдан шықтыңыз, кімнен тәрбие алдыңыз, жаңа ұлекең туралы да айтып кеттіңіз, қай институт бітірдіңіз деген сияқты өзіңіз. Енді мен өзім осы Алматы облысы дейміз, Талдықорған қаласына, Алматы облысы дейміз ғой, бұрын Талдықорған облысы болған. 1981 жылы, 1979 жылы бітірдім. Бір жыл интернат өткеннен кейін осында жұмысқа келдім. Осында? Иә, жұмысқа келіп облыстық балалар ауруханасында жұмыс жасап бастадым. Содан 8 жыл жұмыс жасадым, балалардың кардиологы болдым. Сол кездерде Лұқпан Нұрғазинұлы жаңағындай жұмысқа шақырды. Инспектор ретінде денсаулық сақтау басқармасына сол жерге орналастым жұмысқа. Сол кезде мен ол кісіменен енді өзі рахмет Құдайға, сондай үлкен білікті ұстаз, білікті маман, адам ретінде де керемет дарынды тұлға деп айтамыз ба, енді сондай тамаша адаммен жұмыс жасауға маған тура келді. Ол бір адамның бақыты шығар деп мен өзім ойлаймын. Ол кезде біз жаспыз ғой, енді жас адам жаңағы лакмус қағаз сияқты бәрін бойына сіңіріп тарта береді ғой. Ол кісінің тамаша қасиеттері, ең бір атап өтер едім, адамдарды, алдына келген адамдарды үнемі мұқият тыңдай білетін. Мұқият тыңдап, кез келген адамға барынша жәрдем беруге тырысатын. Және өзінің басқарып отырған саласын өте талдап, тамаша басқаратын. Керемет стратегия адам,
жаңағы кадрлардың да өз тәртібіменен қойып, тәртібімен жұмыс жасап қызып, ол кездерде әрине өзіңіз білесіз, сотовый телефон дейміз ба? Ол да жоқ енді, ол да бір басқа заман ғой. Сондай замандарда ол кісі үлкен-үлкен ауқымды жұмыстар атқарып жатты, көптеген жаңа ауруханалар салынып жатты облыста. Ол кісінің енді дәрежесі, тұлғасы жайында мен айтқаным емес, бүкіл халық біледі ғой жалпылама. Соны біз мақтан тұтамыз. Бірақ енді ол кісінің атында бір жаман жері, атында бір не көше жоқ, не бір аталған аурухананың аты жоқ. Осындай мәселесі бойынша мен ойлар едім, осыны кішкене шешілсе деген ой бар. Енді онда туған ауданына жаңағы қалалық әкімдік біздің хабарымызды бүгін естіп отырса, мысалы сол кісіні 25 жыл бір саланы басқару деген облыста оңай емес, ондай адам жоқта шығар деп ойлаймын мен Қазақстан бойынша. Сондықтан біз назар аударар деп ойлаймыз, туған ауданы өзі жұмыс істеген Талдықорған қаласы облыстық денсаулық сақтау басқармасы біздің сөзімізді, сіздің пікіріңізді назарға да алар деп ойлаймыз. Енді біздің енді бағдарламамыз ұлт пен рух деп аталады, өзіңіз білесіз. Ұлттың кезген денсаулығы болсын, білімі болсын, парызы болсын, қарызы болсын, ұлт туралы әңгіме көп қозғаймыз, рух туралы көп әңгіме қозғаймыз. Сіз енді өзіңіз жалпы ұлт перзенті ретінде қазақтың қандай бір асыл қасиеттерін бір тұтасыз? Енді қазақ халқының, өзіміздің халқымыз ғой, қазақ халқының жаңағындай бір тұтатын асыл қасиеттері көп қой. Соның ішінде қазақ халқының дарқандығы, қонақжайлылығы, кім болса да жатырқамай қарсы алатындығы, сондай тамаша қасиеттері бар. Ал енді сіз дәрігер ретінде енді аурудан жиренуіміз керек қой. Ұлттың бойындағы аурулар жаңағы сізге дарқандыққа қарама қарсы, жақсылыққа жамандық деген сияқты, баққа қара деген сияқты, қандай жиіркенішті нашар мінездерден Абай айтқан арылу керек деп ойлайсыз? Енді білесіз ғой, Абайдың сөздеріне қарап отырсаңыз, енді ол әлгі өсек, өтірік, мақтаншақ, еріншек, бекер, мал шашпақ деп Абай атамыз айтты ғой енді. Бес дұшпаныңыз білсеңіз деп, сол бес дұшпандынан аулақ жүрсек, жиіркенетін нәрсе сол болады деп ойлаймын. Рахмет. Бүгін енді сіз енді бүгін білікті дәрігер ретінде мына жұртшылыққа көрініп отырсыз, бірақ мынандай сөз бар: талантты адам барлық жанда талантты деген. Біз естуімізше мынау алдыңызда кітабыңыз шыққан, жыр кітап, оңыз бос кезде жыр жазады екенсіз. Дәрігер нәзік қой жүрегі, ол жырға жақын болады өзі дәрігерлер негізінен. Сондықтан жыр жазады екенсіз, сондықтан қонақ кәде болсын бір жағы. Мынау кітабыңыз шыққан, сол жөнінде айтып кетіңіз, бір халыққа бір жыр оқып берсеңіз. Біз ақындардың өлеңін тыңдап жүрміз, өзіміз де сол ақынға жақынбыз ғой. Мына дәрігердің бір жырын тыңдаса қалай болар екен? Рахмет, рахмет. Кішкене мақтап жібердіңіз. Енді мынау мен анау мектеп қабырғасынан бастап өлең жаздым. Сондықтан көптеген мына ақын жазушыларды менен етене таныспын, жақынмын деген сияқты, араласпын деген сияқты. Мынау енді кітап деген мәселесі кітапта емес, өзімнің. Сіздің кітабыңыздың алғы сөзін анау мынау емес, Қазақстан жазушыларының төрағасы Ұлықбек Есдәулетов өзі жазған екен. Соған қарадым да аралас құраласыңызды бірден байқадым ғой. Рахмет, иә. Сондықтан енді ол бұрыннан келе жатқан дүние болғаннан кейін оны әрине тастай алмайсыз. Бұл адамның өзі Құдайдың берген бір табиғи таланты деп мен ойлаймын. Әрине мен оны бір кереметтей дамыта алған жоқпын, өкініштісі. Бірақ ара кідік өлең жазып тұратыным рас. Енді бір өлең оқып жүр десеңіз, оның ішінде де мен енді дәрігерлер жайында оқиын, өзіміз дәрігерлер жайында, оның басқасын оқып жатпайын. Арашалап ажалдан қолын созған армандай, ақ халатты абзал жан, басқа кәсіп бар ма ондай? Үрей қонған пенденің үй іші мен мұңданған, үмітіне дем бердің, тартып қайғы зынданынан. Қанша науқас жазалдың, қайсы бірін айталам, айдаһардай ажалдың, қайтты аузынан қанша жан, ақ халатың арыңдай, таза екен кіршіксіз, күндіз түні жаңылмай, емде еліңді мүлтіксіз, ақ халатқа дақ түссе, керек емес ол жағы, адалдықтың ақ туын желбіретсең болғаны. Тамаша өлең екен, мынау кәсіптің барлық қырын ашқан екенсіз. Енді сіздің еңбегіңізге табыс тілейміз, сонымен қатар мынау музамен сырласады екенсіз, сол сырыңыз да ұзақ бола берсін. Рахмет. Тек мысалы ауру жанды, тек сырқатты
дәрімен ғана емдеу емес шығар, мен де емдеуге болады. Ұлт саулығы бәрімізге ортақ дүние. Қашанда осындай жайдарман сұхбатта төрінде жолыға берейік деп тілеп айтқым келеді. Рахмет. Құрметті көрермен, бүгін бізбен бірге болған білікті дәрігер, Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау ісінің үздігі, облыстық Күншуақ балалар санаториясының директоры Мырзахмет Ережеп. Осындай өмірдің тамаша сәтінде аман есен жолығайық теледидар бетінде. Ұлтымыз рухты, рухымыз мықты болсын ағайын.